төлемдер түсу қарқыны жаман емес. Жұмыс беруші де жауапты болады сол кезде, өйткен ол жарына төлейді. Жұмыс берушілердің де әрбір азаматтың да соған өзінің үлесі болуға тиіс. Ассалауму алейкум. Мен Дархан Абдуахит, Хабар 24 арнасының эфирінде «Бес реформа белестері» бағдарламасы. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру. Қоғамда ұзақ талқыланған халыққа жан-жақты түсіндірілген мәселе бойынша биыл нақты іс басталды. Нақты іске кірісу үшін ең әуелі қор құрылды, қордың құрылымы анықталды, құжаттары бекітілді. Ендігі қадам не болмақ? Біз бүгінгі бағдарламада осы тақырыпты талқылайтын боламыз. Сексенінші қадам. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруды енгізу. Мемлекет, жұмыс беруші және азаматтың ынтымақтасқан жауапкершілігі қағидаты негізінде денсаулық сақтау жүйесінің қаржылық орнықтылығын күшейту. Бастапқы медициналық санитарлық көмекті басымдықпен қаржыландыру. Бастапқы көмек аурудың алдын алу және ерте бастан күресу үшін ұлттық денсаулық сақтаудың орталық буынын айналады. Шілденің бірінен бастап әлеуметтік медициналық сақтандыру қорына жарналар аударыла бастады. Алдағы жоспар ауқымда жылдың соңына дейін 25 миллиард теңге көлемінде қор қоржынына қаржы жиналуы тиіс. Төлемдер түсу қарқыны жаман емес, өте жақсы десе де болады. Халықта белсенділік өте жоғары, төлем жағынан да аударымдар да уақытылы өз мерзімінде тиісті көлемінде түсіп жатыр. Бұл жерде ешкім жалтарып кетіп жатқан жоқ бұл міндеттен. Міндетті төлемдерден. Бірінші шілдеден бастап қорға кімдер ақша аударып жатыр? Жеке кәсіпкерлер өзіне және өзінің жұмыскерлеріне, сонымен қатар жұмыс берушілер жарна төлеуге кірісті. Бір нәрсені қаперде ұстау керек. Бүгін ақша аудардым, ертең соған сәйкес медициналық көмек аламын деу қате. Міндетті әлеуметтік сақтандыру аясындағы қызметтердің барлығы ендігі жылдан бастап көрсетіледі. Қор өз тарапынан тек қана жарналар менен төлемдерді жинаумен емес, сонымен қатар қазір осы міндетті медициналық көмектің қызметтерін сатып алу жұмыстарын бастап кетті өз тарапынан. Жарияланды және де барлық медициналық қызмет көрсететін мекемелер өз ұсыныстарын беріп жатыр. Осы сатып алу жүйесіне қатысуға қызығушылық танытқан медициналық қызмет беретін мекемелердің 40%-нан астамы жекеменшік мекемелер. Қай ауруханаға не емханаға қаншалықты халық тіркеледі, соған қарай жаңағы медициналық қызметтер сатып алынатын болады. Ұлт жоспары жарияланған уақыттан бастап міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жөнінде ел арасында ақпараттық жұмыс жүргізілді. Арнайы құрылған штаб жергілікті жерлерді аралап, жүйенің жай-жапсарын түсіндірді. Біздің осы уақытта үлкен жетістіктеріміз инфраструктураны жасау, құрылымын жасауға кетті. Көрдіңіз бе, 100 аурухана, 100 мектеп, олардың сондай жабдықталу бәрі өте жоғары деңгейде болды. Енді сол жоғары деңгейдегі техниканы дұрыс пайдаланып, соны жүргізіп, алғы технологиялар жасау үшін ар жағында қаржы керек қойған. Жалақы бар. Ананың бәрін ұстап тұру, жетілдіру бір 10 жылдан кейін ол да ескереді. Сондықтан соны толықтыру үшін бір есептен осылай жұмыс берушілердің де әрбір азаматтың да соған өзінің үлесі болуға тиіс. Нақтырақ айтқанда үш шақты жауапкершілік керек. Мемлекет, жұмыс беруші және жұмысшы бір ортақ мүдеге ойысады. Бәлкім қалтасынан қаржы шығарғасын кейбір азаматтар өз денсаулығына немқұрайлы қарауды қоятын шығар деп үміттенеді дәрігерлер. Мысалы, қазіргі таңда скрининг деген жүріп жатыр. 10 жыл болды міне бізде скрининг жүріп жатыр. Сол скринингке біз адамдарды шақырып келтіре алмаймыз ғой. Енді мәмс арқылы жұмыс беруші жарна төлейді ғой. Жарна төлеген соң ол әрине жұмыс беруші де жауапты болады сол кезде, өйткен ол жарна төлейді. Сол кезде скрининг сіз де работодатель де бізбен бірге ол в тандеме жұмыс істеу керек. Оның жаңағы жұмысшысы уақытымен барып скрининг өту керек. Жеңілдік қарастырылған топтары бар. Олардың саны 14. Жұмыссыз ретінде тіркелгендер, жұмыс істемейтін жүкті әйелдер, 3 жасқа толмаған бала тәрбиесімен отырғандар, зейнеткерлер, мүгедек секілді санаттарға жататындар төлемдерден толық босатылады. Мысалға айтайық, мен төлемедім. Мен сонда жалпы мемлекет алдында қарыздар болып қалам. Менің қарызым болады, борышкермін. Ол бір.
сондықтан салық органдары маған айыппұл салуға құқылы. Екіншіден, мен сақтандырылды деген санаттан тыс болам. Әрине, сонда сақтандырылған азаматтарға қарағанда, менің медициналық қызметке құқығым аздау. Өйткені, мен тек қана жаңағы жедел түрдегі көмекке ғана қол жетімді болады мен үшін. Нақтырақ айтсақ, мемлекеттік көмектің кепілдендірілген көлемі өзгеріссіз, сол күйінде қалады. Бұл қорға ақша салсаңыз да, салмасаңыз да екпе аласыз. Санитарлық авиация мен жедел жәрдем қызметтерін тегін пайдаланасыз деген сөз. Сонымен қатар әлеуметтік маңызды деген аурулардың да санаты бар. Солар бойынша стационарлық жәрдем көрсетіледі. Біз бір рет қана жылына, мысалға, рентгенге түсе аламыз. Ал егер ол денсаулық оны қажет етіп тұрса, адамның денсаулығы, ағзасы қажет тұрса, рентгенге сіз келесі ретте тегін түсе алмайсыз, тек қана төлем арқылы түсесіз. Ал сақтандыру жүйесінде ондай шектеулер жоқ. Сіз бір жылына бір ақ рет қана рентгенге түсесің, немесе бір ақ рет қана МРТ өтесің деген томография, магнитный томография, не болмаса жаңағы УЗИ. Олардың бәрі өте қымбат қызметтер санатында, және де оларды біз сақтандыру төлемдері арқылы аламыз. Өзін-өзі қамтығандардың жағдайы, көрсетілетін қызметтердің санаттарын нақтылау секілді. Заң қабылданғанмен әлі де қайта қарауға тұрарлық бір қатар мәселе бар. Бұл бағытта тиісті жұмыс қолға алынды. Тағы бір қолға алынған шаруа – емханалардан қызметтерді сатып алу. Бұл дәстүрлі науқан, алайда әлеуметтік сақтандыру жүйесімен байланысты болса керек, биыл жекеменшік клиникалардың қызығушылығы артқан. Қор жетекшілері мұны жақсылық қабылдайды, себебі бәсекелестік көбейеді деп сенеді. Қазір білесіз, үлкен мемлекеттік емханаларда 70-80-90 мыңға дейін халық тіркеледі. Ол көп халық бар жерде әрине сапа онша көп болмайды. Ал біздің жеке мекемелерімізде бізде қазіргі кезде 11500-дей халық бар. Енді оған қарағанда бізде кезекте аз болады. Дәргердің ауруға бөлетін уақыты көп болады, сол жа сапасы да көп болады. Тариф деген мәселе бар. Қазір ол жекеге де, мемлекеттік емханаға да орта. Әрбір жекеменшік емхана, мысалға, өз тарифін қояр алдында, жалпы шығындарын бәрін ескере отырып қояды тарифтерін. Ал біз мемлекеттік тараппен, әрине, көбінесе біз сметалық қаржыландыру болғандықтан, жалпы сатып алу құрал жабдықтармен қамту мәселесі мемлекет тарапынан бөлік төленетін болғандықтан бұл жерде тариф әрине төмендеу. Бұл келешекті меншісіндегі сұрақ. Бұған дейін мемлекет тарапынан бөлініп берген қаражаттың көлемі кемімейді. Керісінше, міндетті әлеуметтік сақтандырудың аясында жиналған қаржының арқасында көбейеді. Осы уақытқа дейін жалпы мемлекеттік емханалардың құрал жабдықтарын бюджет арқылы алатын болса, келешекте осы сақтандыру жүйесі толыққанды енгеннен кейін тарифтер де өзгереді әрине. Жалпы қызметке байланысты қаншалықты қызмет көрсетеді емхана, соншалықты қаражат алатын болады. Ол сол қаражатты не құрлым жаңағы сапалы және көп қызмет көрсететін болса, қаражатты да көп мөлшерде алатын болады, және де өзінің керек жарақтарын өзі алуға мүмкіндігі туындайды әр емхананы. Бұл жерде саған мынау құрал жабдыққа, мынау тағы бір деңеге деп бөліп бермейміз. Жалпы қызметтің сапасына қарай және көлеміне қарай қаражатты алатын болады. Сол қаражат әр емхананың өз еншісінде болады. Жыл соңына дейін қорға жиналатын 25 миллиард теңге. Тұтас денсаулық сақтау саласына шаққанда әрине аз ақша. Дегенмен көп мәселеге сеп болады. Біз әлі бес реформа белестері бағдарламасында міндетті әлеуметтік медициналық сақтандырудың аяқ алысы жайында баяндайтын боламыз. Елді шпаққа шығарар ұлт жоспары ұтымды орындалсын. Сау болыңыздар.